Құрметіңізге алғыс, байеке. Әй, не болды сонша? Бәрің Төленің аузына кіріп кететіндейсің түгі. Одан да сынап көрелік. Шын жүйрік пе екен өзі? Төле, осы сені жұрт шешен дейді. Онда айта қойшы. Бақ, байлық, перзент дегеннің парқы неде? Осыны тәспірлеп берші. Айтсам айтайын. Бақ, басқа қонған құс, бір кезде ұшып кетеді. Ал байлық, қолда тұрған мұз, бір кезде еріп кетеді. Бала, артта қалған із. Бұл өмірдің жақсысы, сыйласқан сіз бенен біз. Абайын айтты.